Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bimme allamtena ve zidna ilmen ve tuqan ve amelen ve ihlasan ya Rabbel alemin. Biz Riyad-ı Salihin degen kitabın şarhı, sündürmesi, Nusratul Muttaqin degen kitabda okudamız. Mücahede degen babda okudamız. Son mücahede, yani nefsimin kürüsü degen babdın, biz bugün Kuday Qalasa 7-ci hadisini okuyup bulamız. Es-Sami anhum, yani an Ebi Hurayrata radiyallahu anhum, Ebu Hurayra radiyallahu anhum da jetkizdigen hadis. Enne Rasulallah sallallahu aleyhi ve selleme kal. Allah din ilse, Allah'ın oğan salavatımın selam bolsun, bılay deyip aytı deyit. Hucbetin naru bil şehevati ve hucbetil cennetu bil mekarih. Muttafakun aleyhi el-Bukhari ve Muslim ve Ahmet rahimahullah jetkizdi. Yani hadisin mağnası olay. Peygamberimiz bulay deyip aytıp jatır. Hucbetil nar tozak tozak. Şahvatpen istelgen deydi. Hucbe degen yani oralgan. Qorşalgan degen. Bir bak karangız. Mesela siz mesela tozak diye hesaptayınız. Ya? İşte tozak. Sonra aynalasın, tozaktan aynalasın. Şahvatpen koşağan deydi. Koşağan. Cennet nemen koşulğan deydi? Qıyındıqtar men koşulğan deydi. Yani nefsige jaqpaytan, nefsige ağır tiyetin nerseler men koşulğan deydi. Et başqa bir rivayatta mesela Muslim rahimahullah Müslim İmam Müslim'in rivayetinde aytadı. Huffet deyip geledi. Huffet. Yani iki öde bir. Huffet, hucibet degen yani perdelengen degen manada. Siz beni bilay qarasan bol. Şımıldık. Şımıldıktın aynalası ne olup duradı? Perdelenip duradı. Ya solay o. Perde jolup dur. Dəl solay, tozaq da solay deydi. Tozaq sırtı perdelengen. Bırak onun perdesi ne? Perdesi сол біздің шымылдықтың пердесі сияқты мата емес қой. Оның пердесі шахват дейді. Мына көңіл қалауы дейді, сол көңіл қалауы мен перделеп қояды дейді. Айналасын ше, жан-жағы. Егер де сол жаңағы пердені ашатын болса, немесе сол пердені ұстайтын болса, пердені жасайтын болса, пердені былай айтқанда бір әрекетке пердеге былай айтқанда бір қолданатын болса, айтқанда иә. Perdeni kullanat mısa, onda ol, sol tozaktan işine girdi. Nemese cennetten işine girdi. Mesela şahvat perdesini kullansa adam, onda tozakka girdi. Ama eğer de cennetten aynalasını koşup durgan kıyındık perdesini kullanat mısa, sonu ustanat mısa, onda ol cennetke girdi. Şimdi o hadisten köptegen paydalar alamız. İmam Qurtubi rahimahullah bulay deyip sündürüyor. Belgili ataqtı mufassir, tafsirşi qalım bulay deyip aytadı. Bu söz deyip, Peygamberimizin osı sözü. Öte, aytqanda, en şegine jetken şeşendik sözlerden bu septe deyip. Oylanış, Araplardın şeşendik sözleri var ya, Qazaqlarda mısal şeşendik söz var sıyaqıldı. Dəl osı hadis, öte keremet şeşendik, aytqanda, şeşendik sözlerimen kömkerilip aytılgan nerse deydi bu söz. Sonuctan bu sözün tünetin nersemiz deydi. Jana kıyındıkta, kıyındık dedik o biz ana. Cennette kıyındıklar koşap turat dedik. Sol kıyındık degenimiz, sol kıyındık neye ıksattı paygamamız? Hicap. Hicap degen perde yani. Perdeye ıksattı da. Perde. Mesela, nanday nerse? Sizge biru silik alıp gelse. Siliktin sırtı ne? Sırtına jawap bolgan bildirtpey. Kömkerip bir nersemen jawap bolgan. Sizge alıp kelgen kezde içinde ne var eken belgisiz qoy. Siz kızgasız. Sol ışın bir siylik bolsa sol siyliktin ışın aşıp barıp ışındegi nersege kol jetsez. Ol nerse sizge ınaytın emes, ınamaytın nerse bolup şuğu mümkün. Dəl solay tozaqta da, tozaqta da. İşi tolgan azapka tolı meken bolsa da, biraq sırtın şahvatpen bezendirip koyganda. Adam sol şahvatka kızıgıp ne istedi? Sol şahvatlardı ustaydı, şahvatlardı kullanat.
Ақыры сол перде ашылған кезде ар жағында тозаққа жол болады деп отыр. Яғни осындай бір керемет шешендік сөз арқылы жеткізген. Яғни теңеуді керемет келтірген де пайғамбарымыз сол. Сосын жаңа айтқанымыздай егер де сол пердеде атта барғыдай өтіп кететін болса, онда ішіндегі нәрсеге жол болады дейді. Жаңа айтқанымызда, егер де ол шахват пердесін аттап өтсе, қолданып, онда тозаққа, ал егер де қиыншылық пердесін ұстанып, сол қиыншылық пердесін ашып, арғырай аттап кетсе, жәннатқа кіреді деп отыр пайғамбарымыз. Міне, осы хадистен түсінетініміз сол. Енді жәннат фаидату хаза тамсил анна аль-жанната ла таналу илля би қита мавафизил макарих. Яғни бұл ұқсату осы бір теңеудің өте бір керемет пайдасы мына нәрсе. Жәннатқа сіз тек қана қиыншылықтың шөл данасынан қиып өтіп қана жетесіз. Ойлаңызшы, мысалы сізге айтса, пәленше деген керемет бір бау-бақша бар жер бетінде, өте керемет. Бірақ сен оған бару үшін жол бойы шөлді одан өтуің керек десе, сол бір ауақшаға, сол бір керемет бір мекенге бару үшін сіз сол қиындыққа не істейсіз, жолығасыз. Дәл сол сияқты жәннатқа кіру үшін де, жәннатқа бару үшін де қиыншылық жолын өту керек екен бәрібір. Шөл, қиыншылыққа толы шөл даланы кезіп өту керек екен. Міне көрдіңіз бе? Соған және де сабыр ету керек. Ой, қиыншылық жолды өткенменде, ойбай, Құдай не бердің сен маған? Осы мені ғана осылай сынадың ба деген сияқты шағым айтпай, сабыр етіп, басыңа жазған не, тағдырға риза болып өтсең, не, сол кезде жәннатқа жолығасың дейді. Сол сияқты біз тозақтан қалай құтыламыз? Тозақтан біз шахуаттарды тәрк етумен құтылады екенбіз. Біз шахуаттарымызды тәрк етіп, соны тастап, және де мына нәпсіміз бар ғой біздің, көңіл қалауымыз е біздің, сол нәпсіні неден шахуаттың сүтінен ажырату керек. Енді арабшада күшті бергенде бұл жерде фитамин нәпси әнха деп, яғни мысалы сіз баланы, кішкентай жас сәби баланы анасының емшегінен ажырату үшін тартып аласыз ғой. Дәл сол сияқты біздің нәпсімізде шахуатқа солай жатып алған ғой. Шахуатқа солай не істеп алған? Жармасып, жас сәби бала сияқты жармасып, жаңағыдай анасының емшегіне жармасқан сияқты біздің нәпсімізде шахуатқа жармасып алған. Сол шахуаттан біздің нәпсімізді жұлып алып, жұлып алып дейді. Көрдіңіз бе? Нәпсінің қалайтын шахуаттарын тастап қана тозақтан құтылады екенбіз. Тозақтан құтылудың жолы сол екен. Біз қазір өкінішке орай көбіміз шахуатқа беріліп жүрміз. Шахуатқа беріліп айтқанда біз сол тозақтың пердесін ұстап жүрміз. Ертең сол пердесі үзіліп кетсе, арада біз не тосып тұр, Құдай сақтасын. Міне сондықтан да біз шахуат пердесін емес, керісінше қиыншылыққа толы нәпсінің қаламайтын перделерін ұстануымыз керек екен. Міне сондықтан осы нәрсені біз бұл хадистен түсінеміз. Енді келесі хадисті оқиық. Ан Аби Абдиллах Хузайфа ибн Яман. Абу Абдиллах Хузайфа ибн Яманнан жеткізілген хадис. Ол кісі радиаллаху анхума былай деп жеткізеді. Қала. Саллайту маа ан-наби саллаллаху алейхи ва саллям. Мен пайғамбарымызбен саллаллаху алейхи ва саллям бірге намаз оқыдым дейді. Зата лейлатин, яғни бір түні. Мен мешітке түнде келіп қалып едім, пайғамбарымыз намаз оқып тұр екен, барып артына үйіп кеттім дейді намазға. Фафтатаха аль-бақара. Ол кісі Фатихадан кейін Бақара сөзін бастады дейді, оқып. Факульту яркау инда аль-маида. Жарайды, Бақара сөзін оқып болар, кейін қазір Мәида сүресіне келген кезде рукуға баратын шығар деп ойладым дейді. Сумма мада, ол кісі ары қарай оқи берді. Оқи берді, факульту юсолли биха фи рака'а. Яғни осы мен сол Мәида сүресін оқып барып рукуға баратын шығар деп ойладым дейді.
Фамада оқса ары қарай да оқи берді. Факульту яркау биха. Яғни келесі сүременде де қазір руку жасайтын шығар деп ойладым дейді. Сумма фатаха ан-нисаа фақраха. Кейін Бақара сүресі, Мәйда, сосын Ниса сүресін оқып кетті дейді ары қарай. Ойлаңызшы, ұзын-ұзын сүрелер ғой бұлар. Сөйтіп сумма фатаха Али Имран. Кейін барып Али Имран сүресін оқыды дейді. Ойлаңыз, 4 сүре оқып тастады. Бір рәкатта тұрып. Ойақрау мутарассилан. Яғни де оқыған кезде асықпай оқыды да. Әр бір жаңағы аяттың харфтың әрбір әріптің махражын дұрыс шығарып, әрбір әріптің ақысын дұрыс беріп оқыды дейді. Иза марра би аятин фиха тасбихум тасаббаха. Яғни қандай да бір тасбих айтылған, яғни Аллаһ тағаланы пәктейтін бір аяттар келсе, пәктейтін еді дейді. Егер де бір жаңағы дұға ретінде Алладан бір жалбарынып сұраған бір дұға ретінде келген аяттар болса, Пайғамбарымыздан сол жерде сұрайтын еді дейді, сол оқып тұрған жерінде. Ва иза марра би тааузин тааваза. Егер де бір Алла Тағаладан сыйынатын жер болса, я Құран оқып тұрған кезде, онда сол жерде сыйынатын еді Алла Тағалаға. Міне осылай оқып келеді дейді сүрелерді намазда тұрған кезде. Сумма рукаа фажаала яқул. Кейін рукуға барды дейді. Яқул субхана раббиял азим. Субхана раббиял азим, яғни ұлы Раббым пәк деп айтты дейді. Кемшілігі атаудан пәк. Факан рукууху нахван мин қиямихи. Ол пайғамбарымыздың рукуы дейді. Дәл қиямда қаншалықты уақыт тұрған болса, дәл сондай уақыт тұрды дейді. Ойлаңызшы. Соншалықты ұзақ тұрған ғой. Сосын айтады. Сумма қала самиаллаху лиман хамида. Пайғамбарымыз кейін рукуқтан бойын көтеріп, самиаллаху лиман хамида. Яғни өзін мақтаған адамды естіді деп Аллаһ тағала естіді деп айтты дейді. Раббана лакал хамд. Кейін бойын тік түзегеннен кейін Раббым саған мақтаулар болсын деп айтты дейді. Сумма қама қияман тавилан қариban мимма рака. Кейін жаңағы рукуқтан тұрғаннан кейін тұрыс бар ғой, тік тұру. Сол тік тұрған уақыты рукуқпен тұрған уақытпен бірдей болды дейді. Соншалықты ұзақ болды дейді да. Сумма саджада. Кейін сәжде қылды. Субхана раббиял аъля. Аса ұлы, өте ұлы, өте жоғары Раббым кемшілік атаудан пәк деп айтты дейді. Факана суджудуху қариban мин қиямихи. Пайғамбарымыздың сәждесі алдында сол тік тұрған сияқты уақыттай болды дейді. Ойлаңызшы, осындай бір керемет ұзақ намаз оқыған екен пайғамбарымыз. Рауаху Муслим ва Ахмад. Муслим және Ахмад рахимахумулла хадис танышылар, хадисшілер жеткізеді. Енді бұл хадистен түсінетін не нәрсе бар? Яғни бұл пайғамбарымыздың түнде оқыған намазы ол тахаджуд намазы екен. Тахаджуд намазы. Енді бұл хадистен түсінетін нәрсеміз алатын өзімізге пайда. Жалпы нәпіл намаздарға мұсылман адам ұя алады. Мысалы сіз түнде нәпіл намаз оқып тұрған болса, артынан барып ұйып кетуге болады. Намазға ұйып кетуге болады. Ва йустахаббу татвилул қиямил лейл. Және де түнгі намазды ұзақ қылып оқу негізі мұстахаб болып есептеледі екен. Иә? Ва аннаху ла караһата фи қираатил Құран ала ғайри тартибин суварил мусхаф. Яғни нәпіл намаздарда парыз намаз емес, нәпіл намаздарда сүренің реттілігін сақтап оқу не емес, мәкрух болмайды. Егер де реттілігін сақтамай оқсаңыз, мәкрух болмайды нәпіл намаздарда. Бірақ парызда олай емес, парызда мәкрух болады. Яғни мысалы былай, негізі реттілік бойынша Фатиха, сосын барып Бақара, кейін барып Али Имран, кейін барып Ниса, Мәида деген сияқты болатын, иә? Ал енді пайғамбарымыз қалай оқыды? Бағана жаңа айтқан хадисімізде Фатихадан кейін Бақара оқыды. Бақарадан кейін қайсын оқып кетті? Мәйді сүресін оқып кетті. Яғни Али Имран сүресін тастап кетті, реттілікті сақтамады. Иә? Мәйдадан кейін барып жаңағы Ниса сүресін оқыды. Сосын барып Али Имранды оқыды. Яғни жаңағы сүрелердің реттілігін сақтаған жоқ. Яғни ол нәпіл намазда рұқсат екен. Реттілік сақтамауға болады. وقال بعضهم بالكراهه. Енді кейбір ғұламалар мәкрух болады деп айтты нәпіл намаздардың өзінде. Бірақ біздің Ханафи мазхабымызда да емес, мәкрух емес. Енді бұл имам Науави осы Риядус Солихин кітабын жазған. Ол кісі өзі негізі Шафиғи мазхабының өкілі. Бірақ дегенмен де бұл айтып отқаны біздің
Hanafi mazhabına da sәйкес келеді. Ва акъалу тасбихи фи рукуъи ва суджуди марра. Жалпы сәждеде, рукуъда тасбих айтамыз ғой. Сол тасбихтің ең азы ол бір мәрте айту екен. Бір мәрте айтсаң, сол тасбих айтқан болып өспелес. Субхана раббиял азим, сол рукуъда тұрғанда. Сәжде жатқан кезде субхана раббиял аъла деп айтсаңыз бірлет. Ол негізі сол сәжденің ең кем дегенде мөлшері сол. Ва акъалу кемал, бірақ кемел қылып айтатын болсаңыз Кемел тасбихтың ең азы ол 3 мәрте. Пайғамбарсам 3 мәрте айтатын болған. Кемел тұрғыда. Ал көбірек айтатын болсаңыз, иә? Онда көбірегі 11 рет екен. Мысалы Субхана раббиял аала деп 11 рет айтуға да болады. Амма зиядату аля залика фақад вақа минан наби саллаллаһу алейхи ва саллям надиран. Ал енді сол 11-ден аса мысалы неге тасбих айтатын болсаңыз, рукуъда сәждеде. Оны пайғамбарсам өмірінде өте аз жасаған. Яғни көбінесе 11-мен ғана шектелген. Жанда көбірек айтатын болса. Ары қарай ва иннама хасса руку'у бит-та'зим ва суджуду бил-аля. Пайғамбарсам жалпы сәждеде намаз оқыған кезде не істеді? Руку'ға барған кезде ұлы Раббым кемшілік атаудан пәк деп айтты. Ұлы деп айтты. Ұлы. Иә? Ал сәждеге барған кезде не деп айтты? Аса жоғары деп айтты. Аса жоғары, өте жоғары Раббым кемшілік атаудан пәк деді. Яғни екеуін екі түрлі айтты. Енді неге деген сұраққа келетін болсақ, ляннал аъла аблаг фи тәъзим. Үткені аъла, яғни ең аса жоғары деп жаңа Алла Тағаланы дәріптеу, ол ұлы деп дәріптеуден қарағанда өте жоғары дейді. Үткені аса жоғары деп отыр ғой. Аса жоғары Раббым деп айтқан, ол ұлы Раббым дегеннен қарағанда мақтау жағынан жоғары тұрады екен. Неге? Өйткені бұл есім тавдил, яғни жаңағыдай бізде асыралы не деуші еді? Жаңағыдай асырамалы шырай дейді ма, сондай дейді ғой. Яғни асырып айтатын, мысалы өте жоғары, өте үлкен деген сияқты. Сондай мағынада бұл жерде. والسجود أبلغ في التواضع لوضع الوجه على الأرض. Енді өйткені рукуға қарағанда сәжде жалпы жаңағындай қалай айтсақ болады. Құдай Тағаланың алдында именіп тұруға өте керемет мекен болып есептеледі. Мысалы сәжде рукуға қарағанда абзалырақ. Өйткені сәждеде аса бір именушілікті, аса бір Құдай Тағаланы дәріптеушілікті көріп тұрамыз. Рукуға қарағанда. Енді сәждеге бару, ол бір аса бір Құдай Тағаланы ұлықтау, аса бір Құдай Тағаланың алдында именіп тұрудың көрінісі екен. Сол себепті сәждедегі жаңағы тасбихта да аса бір дәріптеуге жаңағындай лайықты сөзбен айтылу керек екен. Рукуға қарағанда. Түсінікті ғой, иә? Сол себепті солай айтылған екен. Өйткені жаңа айтқанымыздай ең кемел Аллах Тағаланың алдындағы именушілік ол кемел аса бір жоғары дәріптеумен болуы керек екен. Міне осындай бұл хадистен мағыналарды түсінеміз. Яғни бұл хадистен түсінетініміз екі хадистен. Нәпсін тәрбиелеу. Екеуінде де нәпсі тәрбиелеп жатыр. Нәпсіге қарама қарсы жүру, нәпсінің жаңағы қалауларымен күресу. Міне сондықтан да мысалы жаңағы Абу Абдулла Хузайфа ибн Ниман радиаллаху анхума ол кісі түнде келген кезде пайғамбарымызбен бірге намаз оқыған. Ойлаңызшы жаңа айтқандай Бақара сүресін, иә, Али Имран, Ниса, Мәйда сүресін төрт сүре оқып тастаған ғой. Үлкен үлкен сүрелер ол Құрандағы. Барлығын қоссаңыз енді біз Құран оқитын болсақ бір 5-6 сағат кетеді осы сүрелерді оқуға. Асықпай оқығанға ойлаңызшы. Сондай 5-6 сағаттай былай айтқанда құрсық өткен ғой пайғамбарымыз түнде. Ол деген не? Сіздің нәпсіңізге қарама қарсы жүру деген сөз. Нәпсіңіз сізді қаламайды олай. Түнде ұйықтаған жақсы көреміз біз. Соны аяқты созып қойып ұйықтаған жақсы көреміз. Бірақ пайғамбарымыз нәпсіне қарсы осылай күресіп құлшылық ғибадаттар жасаған екен. Сондықтан да Алла Тағала баршамызды нәпсімен күрескен құлдардың қатарына қылсын. Субханакаллаһумма ва бихамдика нашһаду ан ла илаха илля анта нәстағфирука.